Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Абисон. Бүгінгі видеода ютуберлер батл болады, яғни Нони KZ пен Тако бір командада және Даник пен Кюбро бір командада болатын болады. Бұл жақта үш сайыс болады. Үш сайыстан кім жеңсе, сол жеңімпаз атанады. Ал біз бірінші кезеңге кеттік. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. Бірінші кезеңнің шартын түсіндіріп кетейін. Нони мен Таконың видеоларының сандарын, видеоларын, короче, бір біріне қосамыз және Даник пен Кюброны да сөйтеміз. Және де кімнің видеоларын қосқан кезде кімнің саны көп болады, сол бірінші кезеңнің жеңімпазы атанады. Ал ендеше Нони мен Таконың, Нонидікі 535 видео болса, Таконікі 245 видео екен. Ол екеуінің видеоларын қосқан кезде 780 шықты. Ал Кюбро мен Даниктің, так, Кюброның видеосы 350 болса, Даниктікі 315, екеуінікі 775 болды. Кюбро мен Даникта, короче, 775 видео, ал Нони мен Такода 780. Бокал полный XO, она скрывает свое лицо. Ал екінші кезеңнің шартын түсіндіріп кетейін. Нони мен Таконың бүкіл видеосындағы просмотрларды бір біріне қосамыз және Даник пен Кюброда да сөйтеміз. Бірінші тұрған Нони мен Таконікі, ал екінші Кюбро мен Даник Реалдікі. Бұл жақта Нонидікі өте көп болып тұр Таконікіне қарағанда, сондықтан да 2-де 0 Тако мен Нони алды. Соңғы үшінші кезеңге де келіп жеттік. Үшінші кезеңнің шарттарын түсіндіріп кетейін. Бұл жерде қазір Даник пен Кюброның подписчигін бір біріне қосамыз және де Нони мен Таконікін да бір біріне қосамыз. Және де кімнің подписчигі көп, сол жеңімпаз атанады. Бірінші тұрған Нони KZ пен Таконікі, екіншісі Даник пен Таконікі, а Даник пен, то есть, Кюбронікі, иә. Соңғы сайыста Даник пен Кюбро жеңіп алса да, бұл ойында Нони менен Тако ұтып кетті 2-де 1 есебімен. Ютуберлер батылының бірінші бөлімі аяқталды. Екінші бөлімінде қандай блогерлерді бір бірінен короче, салыстырайын? Осы видеода Тако мен Нони жеңіп кетті. Ал давайте видеоны лайк басып, арнаға тіркеліңіздер, колокольчик басып, комментке өздеріңіздің үздік комментарияларыңызды жазып кетіңіздер. Ал давайте, достар! Timmy, Timmy Turner. He been wishing for a burner. Tequila, he walking. You know that it's on the furnace, but bitch, you beat it. Had the ball, she fucking no BT, riding for wallet. Killer, he walking. You